Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгінгі дәрісімізді әрі қарай трансформаторлар тақырыбымен жалғастырамыз. Үш фазалы трансформатор. Үш фазалы жүйеде токты трансформациялау орамалары жұлдыз немесе үш бұрыш түрінде жалғанған үш бір фазалы трансформаторлардың көмегімен жүзеге асуы мүмкін. Мұнда әр бір трансформатор өзінің магнит жүйесімен басқалардан тәуелсіз жұмыс істейді. Трансформациялаудың мұндай әдісі өзекшелердің жасалуына көп болатты қажет етеді. Тәжірибеде көп жағдайда бір магниттік сымда орындалған үш фазалы трансформатор төменде 7-ші суретте көңіл аударатын болса, осындай трансформатор қолданылады. Бұларда алғашқы орамалардың тоқтары мен қоздырылған үш магниттік ағындар қалған екі өзек арқылы тұйықталады. Ортақ өзек арқылы үш бір фазалы трансформатордың ағымдарының амплитудалары кең және фаза бойынша периодтың үштен біріне ығысқан. Сондықтан олардың қосындысы кез келген уақыт сәтінде нөлге тең. Яғни үш фазаның қосындысы нөлге дейін ағындардың амплитудаларының қосындысы нөлге дейін. Үш фазалы трансформаторларды дайындағанда оның әрбір өзектеріне екі орамадан орайды. Төмен кернеу, яғни алдағы уақытта ТК деп жазатын боламыз. Ал оның үстіне жоғары кернеу, алдағы уақытта ЖК деп жазамыз. Орамалары. Орамалардың ұштары былай белгіленеді. Бастары жоғары кернеу. Орамалар үшін А, Б, С және төмен кернеу орамалары үшін кішкентай А, кішкентай Б, кішкентай С. Сонда жоғары кернеу үшін үлкен X, Y, Z және төмен кернеу үшін кішкентай X, кішкентай Y, кішкентай Z әріптеріне байқап тұрмыз иә суреттен. Орамаларды жұлдыз немесе үш бұрыш әдісімен жалғауды таңдауда келесі тәртіптер қолданылады. Біріншіден, трансформатор орамаларын үш бұрыштап жалғау жүктемелер нөлдік сымсыз қосылуы мүмкін жағдайда қолданылады. Екіншіден, кішілеу жүктемелерде ораманы жүктеме тоғына арнап жасау жеңіл, ал оның изоляциясын фазалық кернеуге. Сондықтан кіші жүктемелерде орамаларды жұлдызша жалғайды. Үшіншіден, үлкен жүктемелерде ораманы кішілеу токқа арнап жасау жеңіл, ал оның изоляциясын жоғары сызықтық кернеуге. Үлкен жүктемелерде орамаларды үш бұрыштап жалғайды. Автотрансформаторларға тоқталып кетейік. Автотрансформатордан айырмашылығы олардың төмен кернеуінің орамалары жоғары кернеуінің орамаларының бөлігі болып табылады. Бір фазалы автотрансформатор көп жағдайда бір орамадан тұрады. Ошырыш режимінде автотрансформатор жай трансформатордан еш айрықшаланбайды. Орамалар ортақ бөлігінде басқа бөлігіне қарағанда қималары кішілеу әртүрлі сымдардан жасалады.
Автор трансформаторлар кернеулерді төмендету үшін және де жоғарылату үшін де қызмет ете алады. 8-ші суретке көңіл аударатын болса, олардың трансформациялау коэффициенттері төмендеу. Яғни жұмыста үнемді және жасалуына материал аз жұмсалады. Автотрансформаторлар төмен кернеулер желілерінде кең қолданыс тапқан. Олар трансформаторларға қарағанда әлдеқайда арзан. Автотрансформатордың кемшілігіне оның екінші реттік орамаларының алғашқы орамаларымен электрлік қосылуын жатқызуға болады. Олар жер потенциалына қатысты бірдей оқшалануы қажет. Бұл жағдай жоғары кернеулерде автор трансформатордың трансформациялау коэффициентін 2-2,5-нан асырмай таңдауды қажет етеді. Үш фазалы трансформатордың сұлбасы төменде 9 суретте келтірілген. 9 суретке көңіл аударатын болсақ, үш фазалы трансформатордың сұлбасын көруге болады. Үш фазалы трансформаторлар үлкен синхронды қозғалтқыштар және қысқа сұйықталған роторлы асинхронды қозғалтқыштарды іске қосу үшін, жарықтандыру қондырғылары үшін, тағы да басқа мақсаттарда қолданыс табады. Автотрансформаторлар олардың екінші реттік кернеулерін қалқытып реттеу үшін қолданылатын қондырғылармен жабдықталады. Кернеулерді реттеу изоляциялардан тазартылған орам бетімен қозғалып отыратын арнайы ажыратқыш қосқыштарды немесе контактілердің көмегімен орамалардың орам санын өзгерту арқылы жүзеге асады. Енді өлшеуіш трансформаторға тоқталып кетсек, балдар, үлкен тоқтар мен жоғары кернеулер техникасында электрик шамаларды өлшеуді тек өлшеу трансформаторларының тоқ трансформаторы алдағы уақытта ТТ деп жазып жүретін боламыз. Және кернеу трансформаторы, яғни алдағы уақытта КТ көмегімен жүзеге асырады. Тоқ трансформаторы өзекшеден және орам сандары омега 1 және омега 2 болатын бір және екі орамадан тұрады. Оны суретке көңіл аударатын болсақ, өзекшен электротехникалық болаттың жұқа беттерінен жинай. Алғашқы ораманы тізбегіндегі тоғы өлшенетін жүктемеге тізбектеп қосады, ал екінші рет орамаға тікелей амперметр жалғанады. Амперметрдің кедергісі өте аз болғандықтан трансформаторды қысқа тұйықталу режимінде жұмыс жасайды деп санауға болады. Міне, суретке көңілдерді, оны суретке тоқ трансформаторының жұмысын күштік трансформатордың жұмысымен салыстыруға болады. Өлшенетін тоқ алғашқы орама арқылы ағып, оның аз кедергілерінде өте аз кернеу түсулерін құрайды. Яғни алғашқы орамада аз ғана кернеу бар. Екінші ретті орамада орам саны біріншіге қарағанда әлдеқайда көп болғандықтан алғашқы ораманың магнит ағыны екіншіде аз тоқта әлдеқайда үлкен кернеу туындатады. Тоқ трансформатор тек амперметр қосу үшін ғана емес, сонымен қатар ваттметрдің де тоқ орамаларын санағыштарды және фазометрлерді қосу үшін де қолданады. Яғни 2 және 3 фазаға жалғай. Тоқ трансформаторының екінші реттік орамаларын үзуге және үзілген күйінде қалдыруға болмайды. Олар әрқашан да приборға тұйықталып тұруы қажет. Тоқ трансформаторында ТТ деп белгілейміздер алдағы уақытта. Бірінші реттік орамның басы және
соңы L1 және L2 әріптерімен, ал екінші рет ораманың са ораманың басы және соңы E1, E2 әріптерімен белгіленеді. Бірінші реттік токтың шын мәнінің E1, екінші реттік токтың шын мәніне, яғни E2-ке қатынасы ток трансформаторының шын трансформациялау коэффициенті деп аталады. Яғни коэффициентті кішкентай k әрпімен белгілесек, E1-дің E2-ге қатынасы k-ны береді екен. Осы шын трансформациялау коэффициенті әдетте белгісіз, себебі ол трансформатордың жұмыс режиміне, екінші реттік тізбектің кедергісінің сипатына және шамасына және токтың жиілігіне тәуелді болады. Сондықтан оның орнына номиналдық трансформациялау коэффициентімен, яғни k номиналдық, e номиналдық 1, e номиналдық 2 қатынасы пайдаланылады. K n мәнін біле отырып, яғни k номиналдық мәнін біле отырып, өлшенетін токтың жуық мәнін табады. Яғни өлшенетін тоғымыз E1 штрих, k номиналдық E2. Трансформаторды қолданып, токты өлшеу қателігі төмендегідей болады. Яғни токты өлшеу қателігі гамма 1 тең болады. E1 штрих азайтылған E1 бөлінген E1 көбейтілген 100%. Оны әрі қарай жоғарыдағы E1 штрихтің мәнін қоятын болса, онда әрі қарай k номинал көбейтілген E2 азайтылған E1-ге трансформациялау коэффициентін, шын трансформациялау коэффициентін E2 көбейтіп қоямыз. Және осының бәрі шын трансформациялау коэффициенті көбейтілген E2, оның бәрі көбейтілген 100%. Яғни мына жерде E2-лердің бәрін жақсаның үстіне шығарып жіберетін болсақ, алымында E2-ні жақсаның шығарған кезде жақсаның ішінде k номинал азайтылған k шын коэффициент қалады. Трансформациялау коэффициенті бөлінген, мына E2 жоғарыдағы E2-мен қысқарып k-ның өзі қалады төменде. Осының бәрі көбейтілген 100%. Яғни бұны гамма k деп белгілейміз. Мұнда гамма k деп отырғанымыз ол трансформациялау коэффициентіндегі қателік немесе ток бойынша қателік. Төменде 11-ші суретке біз көңіл аударатын болсақ, 11-ші сурет бізде мында. Осы 11-ші суретте кернеу трансформаторы өзекшеден және орам сандары омега 1, омега 2 болатын 2 орамадан тұрады. Міне, омега 1, омега 2 болатын 2 орамадан тұрады. Алғашқы және екінші реттік олар, иә, омега 1 деп отырғанымыз алғашқы, омега 2 деп отырғанымыз екінші реттік орамалар. Оның құрылысы мен жұмыс принципі бос жүріс режимінде жұмыс істейтін аз қуатты күштік трансформаторға ұқсас. Кернеу трансформаторы, яғни алғашқы ораманы өлшенетін кернеуге қосады, ал екінші вольтметрге немесе санағыштың, ваттметрдің, фазометрдің және тағы басқа кернеу орамаларына жалғайды. Бұл орамалардың кедергілері өте үлкен болғандықтан трансформатордың жұмыс істеу режимі бос жүріс режимі деп санауға болады. Яғни алғашқы кернеудің өзгерісі тұрақты трансформация коэффициентінде екінші реттік кернеу өзгерісіне пропорционал. Ал екінші реттік кернеудің фазасы біріншіге қарама-қарсы. Сондықтан ваттметрдің, фазометрдің көрсеткіштері дұрыс болуы үшін олардың фазалы қатынастары, яғни фазалары сәйкес болулары қажет. Оған трансформаторшыларын сәйкес белгілеу арқылы жетуге болады. Кернеу трансформаторының алғашқы орамаларының ұштары A және X, ал екіншілердің кішкентай A, кішкентай X деп белгілеу қабылданған. Мұнда генераторлық сандары A, үлкен A, яғни, және кішкентай A,
Болуп да була. Урамдардын изоляциясы кесилүүн болдурмоо үчүн каупсуздук максатында экинчи рет ураманын, экинчи рет ураманын бир ушун жана трансформатордун болот корпусун міндеттүү түрде жерге кошады. Жерге кошады. Реттик кернеудүн шын мааниси U1 экинчи реттик кернеудүн мааниси U2 катнашы кернеу трансформатордун шын трансформациялык коэффициенти деп аталат. Яғни кичинтай k тең болады U1 U2 катнашы. Шын трансформациялык коэффициенти әдетте белгісіз. Себебі ол трансформатордың жұмыс режиміне екінші реттік тізбектің кедергісінің сипатына және шамасына және айнымалы токтың жиілігіне тәуелді. Сондықтан бұл жерде де біздер оның орнына номиналдық трансформациялық коэффициентімен енгізіп пайдаланады екенбіз. Яғни номиналдық трансформациялық коэффициенті тең болады U номиналдық коэффициент бірінші және U номиналдық екіге қатынасы пайдаланып тұр. Оған K номиналдық мәнін біле отырып өлшенетін кернеудің жоқ мәнін тура жоғарыдағыдай табуға болады. Яғни U1 үштірек тең болады K номиналдық трансформациялық коэффициентін U2 көйткенге. Трансформаторды қолданып, токты өлшеу қателігін анықтауға болады. Яғни мына жерде токты өлшеу қателігі бізде гамма U1 штрих азайтылған U1 бөлінген U1 көбейтілген 100%. Яғни U1 штрихқа жоғарыдағы K номиналды коэффициентін трансформациялау номинал коэффициентінің U2 көбейтісін қоятын болса, мына U1 штрихтің орнына азайтылған U1-дің орнына жоғарыдағы мәнін қоятын болса, міне мына жерде U1-ді K көбейтілген U2 деп қойып кететін болсақ, бөлімінде жаңағы K көбейтілген U2, яғни бұнда да мына U2-лерді алымындағы жазғанақты шығарып жіберсек, бөлімдегі U2-мен қысқарады да бізде қалады K номиналы коэффициент азайтылған K шын коэффициент бөлінген K шын коэффициент осының бәрі көбейтілген 100%. Осыны біздер гамма K деп белгілейді екенбіз. Яғни гамма K деп отырғанымыз бұл трансформациялау коэффициентіндегі қателік немесе кернеу бойынша қателік деп атаймыз. Бірінші реттік кернеудің векторы біз алдындағы сабақта дәрісте білеміз. U1 және 180 градусқа бұрылған бұрылға екінші реттік кернеудің векторының арасындағы су бұрышы дельта кернеу трансформаторының бұрыштық қателігі деп аталады. Бұрыштық қателік пен кернеу трансформаторы көрсеткіштері кернеудің фазасына тәуелді болатын аспаптармен бірігіп жұмыс істегенде есептеу қажет болады. Дәлдіктері бойынша ток трансформаторы және карта кернеу трансформаторы трансформациялау коэффициентінің ең үлкен мүмкін қателігіне сәйкес аталатын класстарға бөлінеді. Мысалы, егер дәлдік классы карта 0.15 болса, онда кернеудің мүмкіндік қателігі плюс минус 0.15% болады екен. Ал бірінші реттік кернеу номиналдан 0.8 1.2 аралығында болғанда мүмкін бұрыштық қателік плюс минус 20 градусқа болады екен. Дәлдік классы бірінші болатын Т-да тоқтың мүмкін қателігі плюс минус 1 және жүктеме кедергісі номиналдан 0.25 пен 1-дің арасында болғанда және бірінші реттік ток номиналдан 0.8 пен 1.2 болғанда мүмкін бұрыштық қателік плюс минус 90 градус болады екен. Енді көп орамалы трансформаторларға тоқтап кететін болсақ, балдар, көп деген векторлы қондырғыларда түрлі номиналдық кернеулі бірнеше тізбектердің энергетикалық байланысы қажет болады. Мұндай байланыстарды бір немесе бірнеше алғашқы орамалар және бірнеше екінші реттік орамалар бар көп орамалы трансформатордың көмегімен
жүзеге асыруға болады. Олардың ең қарапайымы 3 орамалы трансформатор, жоғары кернеулі заманауи желілерде кең қолданылады. 3 орамалы трансформатор, яғни суретке қазір қолданатын болсақ, 12 суретке төмендегі 3 электрлік өзара байланыспаған орамалардан орам саны омега 1 жоғары кернеудің, орам саны омега 2 орта кернеудің және орам саны омега 3 не төмен кернеуден тұрады. Мысалы, жоғары кернеудің жоғары кернеудің мысалға орта кернеуден орта кернеу жоғары мысалы жоғары кернеудің 220 киловольт, ал орта кернеу 38.5 киловольт, ал төмен кернеу 11 киловольт болатын болса, трансформатордың бұл үш орамасы бір алғашқы және екінші реттік бір магнит сымның бойында орналасады екен. 12 суреттен қарап отырсақ, алғашқы орамның магниттеуші тоғы барлық орамаларда олардың орамдар санына пропорционал. Электр қозғалғыш индукциялайтын магнит ағынының магнит сымында қоздырады. Екінші реттік орамалар, яғни 2 және 3 токтарымен жүктелінсе, онда алғашқы ораманың магнитті қозғаушы күштері бұл токтардың магнитсіздендіру әсерін теңгеруге және магниттеу құрамасына ие болуға тиісті. Сондықтан бір төгіс нүктесі бар омега 1 тең болады 2 төгіс нүктесі бар омега 2 қосылған 3 төгіс нүктесі бар омега 3 қосылған и бірінші x төгіс нүктесі бар бөлінген омега 1 және алғашқы токтың екінші және үшінші орамалардың келтірілген және магнитті токтардың қосындысы деп қарастыруға болады. Яғни міне токтардың қосындысы. Мұндағы екі штрих төгіс нүктесі бар. Бұл екінші ораманың бірінші орамаға қатынасы көбейтілген и екі төгіс нүктесілердің көбейтіндісі. Сәйкесінше үй штрих қосамыз. Бұл үшінші ораманың бірінші орамаға қатынасы көбейтілген и үшінші төгіс нүктесі бар тоқ. Сонымен үш орамалы трансформаторда энергияны бір мезгілде екінші және үшінші орамалардың екінші реттік тізбектеріне беру жүзеге асады. Алғашқы орама әдетте екінші реттік орамалардың номиналдық қуаттарының қосындысынан кемдеу номинал қуатқа есептеледі. Үш орамалы трансформаторда үш трансформациялық коэффициенті болады. Яғни К трансформация 2:1, ол омега 2-ні омега 1-ге қатынаса, К трансформациялы 3:1, ол омега 3-тің омега 1-ге қатынаса, және К трансформациялы коэффициент 2:3, ол омега 2-нің омега 3-ге қатынаса. Оларды бос жүріс режимінде сәйкес кернеулердің қатынастарымен анықтайды.